16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Қазақстан Республикасы өзін демократиялық, зайырлы, құқықтық және әлеуметтік мемлекет ретінде орнықтырады. Оның ең қымбат қазынасы адам және оның өмірі, құқықтары мен бостандықтары делінеді. Қазақстан Республикасының конституциясының бірінші бабында. Ережелер бекітілді, заңдар анықталды, құқықтар қорғалды. Ал сіз өз құқығыңызды білесіз бе? Бүгінгі біздің тікелей эфиріміздің тақырыбы дәл осындай. Осы көптеген көкейде жүрген сұрақтарды білу мақсатында заңгер мамандарды студиямызға шақырып отырмыз. Ал студиямыздың қонақтарын таныстырып өтейін. Заңгер Бинара Сауытқанқызы әпкеміз келді, және Нұртуған Бекболатұлы заңгер көмекшісі. Студиямызға қош келдіңіздер. Конституциямыздың алғашқы бабын айтып өттім жаңағана. Оны барша Қазақстан Республикасының әрбір азаматы білет деген ойдамыз. Сондықтан да олар өздерінің құқықтарының қорғалғандығын және сол құқықтарын қорғайтын өзінің елінің бар екенін жақсы біледі. Сондықтан да өздерің сияқты мамандарды тағайындап отыр. Өздеріңіздің біліктіліктеріңізді дәл осы студияда көрсетсеңіздер, біздің халқымызға, көптеген сұрақтарымызға тұшымды жауап берсеңіздер деген ойдамыз. Ал енді ең алғашқы сұрақты Бинара ханым өзіңізге қойсам. Адамдар неге өзінің құқықтарын көбінесе біле бермейді? Өзің құқығыңды білуің үшін арнайы осы құқықтық оқу орнын, заңды оқу керек па, керек емес па? Біз қалай өз құқығымызды біле аламыз? Мен ойымша, жалпы барлық азаматтарға бірден бір өзінің құқығын білуге білу керек, бірақ оны арнайы оқудың қажеті жоқ деп ойлаймын, өйткені қазіргі заманда мына дамыған кезде қазір арнайы кітапты да іздеп жатудың қажет жоқ. Интернет, жаңағы желістерден өзінің әрқайсының құқықтарын ойландырған, толғандырған сұрақтарына жауап ала алады. Өйткені барлық заңнамалар, заң жобалары, өзгерістері түгелдей бізде қазір жас баладан бастап қолдарында жаңағы сотовый телефон бар, интернет бар, сондықтан содан біліп ала алады. Яғни өз құқығыңды білуге барынша мүмкіндіктер жасалған. Қарастырған қазіргі зайырлы қоғамда оның жолы тіптен жеңілдеді дейсің. Егер бұрын біздің кезімізде деп айтайын, жаңағы тәуелсіздік алмай тұрған кезіміздегі деп совет одағы кезінде арнайы заң жобаларын, заң туралы нелерді кітаптардан ғана жаңағы қылмыстық кодекс, азаматтық кодекстерден іздеп, конституциямыздан іздейтін болса кітаптан, қазір ондай қажеттілік жоқ. Сондықтан да әрбір азамат өзінің құқығын білу керек, қажет деп ойлаймын, және оны білудің еш қиындығы жоқ. Ал енді екінші сұрақ, Нұреке өзіңізге болсын. Жалпы жеке куәлік әрбір адамда бар ғой. Өзін растайтын құжатты алып жүруіміз міндетті ме? Оның орнына суретке түсіріп, қазір ұялы телефон әрбір адамның қолында бар, суретін көрсетсек болмай ма? Мысалы, жоғалтып алам деген қауіптер бар деген сияқты. Бұл мәселеге байланысты қазіргі таңда шынында да бағансыз өзіңіз айтқандай, ұялы телефонға түсіріп, суретін түсіріп алып, немесе оның нотариалды көшірмесін алып жүруге болады. Яғни қазіргі таңда нақты дәл сол жеке куәліктің алып жүрудің қатты қажеттілігі жоқ екендігінде, сіз кез келген мекемеге барсаңыз, мысалға түнгі 10-нан кейін сіздің жасыңыз тексеруі мүмкін, тағы басқа жағдайлар болуы мүмкін. Сол жағдайларда сіз өзіңіз сол номерлерді көрсететін болсаңыз, немесе соны өздерінің базаларынан олар тексере алатындығында, яғни сіз нақты соны алып жүрудің қатты қажеттілігі жоқ. Ол жерде куәліктің номері немесе ЖСН номер жазылады. Сол номерлерде өздерінің арнайы базалары бар. Сол жерге жазатын болса, сіздің нақты аты жөніңіз, суретіңіз шығады. Сол үшін аса қажеттілігі жоқ. Яғни мына қолыма қазір мына планшетті ұстап отырмын. Бұл менде бар. Бұны кез келген адамға бере аламын, көрсете аламын, иә? Менде барының дәлелі. Ал жеке куәлігімнің менде барына дәлел оның суретінің өзі жеткілікті болып отыр, иә? Яғни суреті және сол суретінде көрсетілген жаңа жеке адамның өзінің бір нөмірі болады ғой. ЖСН деп отырсыз. Соны
жатқа біліп айтып берсе де бола ма, әлде міндетті де суретін көрсетіп, мынау негізі бар менде деп көрсете жеткілікті ма? Суретін алып жүрген дұрысырақ, өйткені өзімде басымда өткен жағдай қалтамда болмай қалды. Бір қылмыскерлерді іздеу барысында патруль жолда тоқтатты, сен сезіктіретінде мен учаскеге өтуім керек деді, тағы басқа. Сол кезде қалтамда болмай қалып, суретін көрсеткен кездер болған. Ал егер де сол жоқ номер тағы басқа болғанда, учаскеге барып, тағы басқа өзім уақытым жоғалтар едім. Сол үшін барынша кеңес берем, қалталарыңызға суретін кем дегенде салып жүру керек деп. Өзіңмен бір түсінгеніміз, өзіңмен алып жүру міндеттелмейді екен ғой. Енді міндеттелген кезде ол қалай жағдайда деген сұрақ туады да. Өйткені кез келген қазір дамыған заман, бәріміздің қолымызда планшет, телефон бар дегенімізбенен орта буын, жоғарғы буын азаматтарымызда, ауыл аймақтарында ол жоқ. Ал көбінесе сондай қатерге ұшырап жататын сырттан келген адамдар, әсіресе қалаға келген кезде патруль тоқтатқанда, бейуақыт уақыттарда жүрген кезде әрине өзінің қалтаңда куәлігің болған дұрыс. Өйткені сен оны мүмкін біреу жоғалтып алғанда ұқсас біреу пайдаланып кетуі мүмкін. Сондықтан енді оны дәлелдеп әр жерде шырылдап жатқанынша қалтаңда болғаны дұрыс деп ойлаймын. Жақсы, енді соңғы жаңалықтар, өзгерістер міндетті медициналық жаңа сақтандыруға тіркелу деп жатырмыз ғой. Осыған әрбір азамат міндетті түрде тіркелу керек пе? Мысалы, мекемелерде жұмыс істейтіндерді сол кәсіпорын немесе мекеме автомат түрде тіркейді, құжаттандырады. Ал жеке кәсіппен айналыспайтын белгілі бір жерде тіркеуде жоқ адамдар, жұмыссыз адамдар олайша айтқан кезде қалай тіркеледі, оның құқықтары қалай қорғалады, кейін қаралмай деген сияқты. Енді ол жағында енді жаңадан белгіленіп жатқан жоба ғой бұл. Енді алдымыздағы жазда июльдің бірінен бастап уже қатал күшіне енеді. Оғанға дейін қазір тіркеліп жатыр. Өзін өзі жұмыспен қамтамасыз еткен жандар деп айтамыз ғой. Ауылда мысалы шаруашылықпен айналысып жеке. Енді олардың өзіне тіркеліп жаңағы ай сайын белгіленген мөлшерде 1405 теңге ма сол жобада төліп тұрғаны абзал, өткен және тіркелу абзал, өйткені аяқ астынан егер ауырып қалған жағдайда болса, ол жоқ болса, мемлекет есебінен тегін ем алу қиындап кетеді, әрбір емге төлеу тура келеді. Ақылы емделуге тура келеді. Ал ол әрбір азаматтың қалтасы көтере бермейтін ем. Сондықтан да ол жалпы мүмкін бір адамның ай сайын бөліп отырған қаражаты керек болмай қалуы мүмкін, бірақ басқа бір адамға көмектесуі мүмкін. Жалпы тіркелгеннен кейін оның сомасы есептелінбейді. Қаншалықты сенің көмек аласың? Бастысы тіркелсек, одан кейінгі оған төленген, оның ішінде қаражат, ай сайынғы төленетін, ай сайынғы жарнасы төленіп тұру керек. Төленіп тұру керек, бірақ ол қанша төленді, қанша сома болды, ол есептелінбейді. Тегін емін ала алады. Иә, ол мемлекеттік әлеуметтік қорғаныс ретінде. Жақсы, түсінікті. Енді әрбір Қазақстанның азаматы емханаға тіркеле ала ма? Мысалы, үй жоқ, тіркелмеген, уақытша тіркеуде тұрған, немесе жаңағы жалда пәтерде тұрып жатқан. Қазіргі бір жағдайда, екі жылдың көлемінде әрбір азамат өзінің тұрған аумағында жалдап тұрып жатырсын, уақытша келіп жатырсын, тіркелуге құқығы бар. Өзінің жақын сол жердегі емханаға тіркелу. Бірақ тіркелу кезінде бұрынғы егер басқа жерде тіркелген болса, сол жерден шығуы міндетті. Бірнеше жерде тіркеле алмай, тек қана бір жерде тіркелінеді. Ол жерге тек қана өзінің төл құжатыңды беріп, ана жақтан шығып келдім деген қағаза келсең болды. Жақсы, түсінікті. Енді көлікпен жүретін адамдардың көпшілігі, мысалы, қоғамдық көлікті пайдаланады десек болады. Қоғамдық көлікте жүрген кезде кейбір келеңсіздіктерді байқап қаламыз. Көліктің ішінде көлік жүргізушілері жаңағы шылым шегіп жатады. Ол дұрыс емес деген кейде байқап қаламыз белгілерін. Ол кейбіреулерінде байқалмай қалады. Десе де неге шегесің? Мысалы, біз қоғамдық көлік емес пе десе, өзім білем.
егер ұнамаса түсіп қал дейтін жағдайлар да кездеседі. Осындай кезде біз не істеуіміз керек? Ол бізге де жаңағы айтады ғой, темекі шеккен адамнан, темекі шеккен адамның қасында тұрған адам 70%-ындай зиянын қабылдайды екен. Енді осы кезекте біз не істей аламыз? Біріншіден, денсаулық сақтау туралы заңнама бар, халықтың денсаулығын сақтау туралы. Осы заңнамада көрсетілген халықтың темекі шегу орындары арнайы бекітілген қоғамдық орындар ретінде, қоғамдық орындардың қатарына адамдар көптеп жүретін парк, аллеялар, одан бөлек жабық оқу орындары, медициналық көмек көрсету орындары сияқты нақты тізімі көрсетілген. Сол тізімге сәйкес болатын және болмайтын нәрселер, ол көшеге енді көшелер тағы басқалар кірмейді, бірақ парк, жабық оқу мекеме орындары тағы басқа кірмейді. Бұрындары мысалға оқу орындарында арнайы қарастырылған жерлерде шегуге болатын болса, қазіргі таңда онда алып тастады. Яғни сіз оқу орнында немесе медициналық мекемеде сіз арнайы орын бөліп қойған болса да, ол жерге барып шеге алмайсыз. Яғни шынында да сіз нақты нелерді сақтауыңыз керек. Ал қоғамдық көлікке кіретін болса, ол жерде мүлдем шегуге болмайды. Және де бұл жағдайда сіз жергілікті полиция мекемесіне хабарласып, осындай азаматтың шеккендігі туралы және тағы басқа туралы айтсаңыз, хабарласаңыз болады. Яғни ол жауапкершілікке тартылады. Яғни бірінші шеккен кезінде мысалға 3 МРПВ тағы басқа деңгейінде тартылса, келесінде екінші рет қайталанатын болса, оның бірнеше есеге дейін өсетіндігінде. Яғни тыйым салынған жерлерде дәл сондай шылым шегу басқа да бір орынсыз әрекеттер жасайтын болса, жаңағы жергілікті полиция учаскесіне хабарласуға, немесе 112 деген нөміріміз бар емес па? Өзінің сол транспорт компаниясының жаңағы иесі бар. Мысалы, егер әкімшілігіне хабарласа болады, қоғамдық көлік айтпесе, әкіметте жаңағы көліктердің жүргізу басқармасы бар. Сол жерге шағым түсіріп, нақты жаңағы қазір видеоға түсіріп деген сияқты шағымдануға болады. Жаңа кім айтып кеткендей, бірінші жаңағы 3 айлық көрсеткіш, егер бір жылдың ішінде қайта қайталанса, 5 айлық көрсеткішке дейін айыппұл салынады. Жақсы. Енді дәл алдыңғы сұрақтан туындайтын дүние, біреуге ескерту жасап қалсаңыз, немесе қоғамдық көлікте жүрсеңіз, кептелісте тұрсаңыз, кейбір келеңсіздіктерге бой алдырып қалып жатады. Төбелесуге, тіптен жаңа ұрысуға, кәдімгідей бір зиян шегуге дейін алып келетін жағдайлар бар. Енді осы кезекте жаңағы қол жұмсап жатса, жәбірленуші не істей алады, немесе оған жаңағы мен өзім қорғандым деп оны керісінше жарақаттап алып жатады, осы кезекте не істеуге болады? Қандай бір оңды тәсілдері бар? Мен жауап берсем. Бұған байланысты, біріншіден қазір куәгерлер бар, екіншіден бейнекамера деген нәрсе бар қазіргі кезде. Біріншіден куәгерлер келетін болса, дәл сол жерде оқиғаны нақты көрген және соған байланысты куә көрсете алатын адамдарды қабылдауға болады, олардың айтып берген деректемелерін. Екіншіден бейнекамераларға өзі түсірсе болады, достары түсірсе болады, тағы басқа. Бірақ бейнекамераға түсіру барысында мына нәрсені ескеру керек. Егер де сіз ол адамды түсіріп жатқаныңызды ол адамға мәлімдемейтін болсаңыз, сіздің түсірген таспаңыз немесе жазбаңыз ол жарамсыз болып табылады сотта. Сәйкесінше кез келген төбелес тағы басқа болып жатқан, сіз оны түсіріңіз және түсіргеніңізді ол адамға хабарлаңыз. Мен қазір түсіріп бастаймын, сіз өзіңіз осы түсіру барысында осы нәрселеріңізді қайталай аласыз ба, немесе кешірім сұрайсыз ба, тағы басқа деген сияқты. Сәйкесінше ол адам өзінің несін көрсететін болады деген секілді. Одан кейін келесі бағана қорғануға байланысты, қорғанудың да өзінің шегі бар. Мысалға кейбір саған келтірілетін зардапқа қарағанда сен оған көбірек зардап келтіретін болсаң, бұл қорғану шегінен шығып кету болып табылады. Сәйкесінше сізге мысалға жұдырықпен келіп жатқан адам, сіз пистолетпен немесе пышақпен тағы басқа сіздің зақымыңыз оған ауырырақ болатын болса, бұл қорғаныс шегінен шығу. Ал егер де шынында да оның қолында қару тағы басқа қауіп жоғарырақ нәрсе болып, сіз қолмен қолданып мысалға қолын сындырдыңыз, аяғын сындырдыңыз дейік, бірақ бұл жағдайда сіз қорғану шегінен шыққан жоқсыз. Сіздің өміріңізге қауіп төнді, сіз оның денсаулығыңызға қауіп төндірдіңіз. Сәйкесінше қорғаныс шегі деген нәрсені осы жерде түсіну керек. Яғни қол ала жүгіргеннің бәріне қарсы төбелесе берудің де керегі жоқ. Яғни шегін біле білу керек деп есептейміз. Сонда сіз өз құқығыңызды қорғауға мүмкіндік аласыз деген сөз ғой. Яғни шектен шығып кетпесе. Иә, шектен шықпаса 3-4 жолы бар. Куәгерлер, бейнетаспалар бар, одан бөлек бағанағы өзіңіз сүретін бар. Иә. Енді осы кезекте бейнетаспа дегеннен шығады ғой. Қоғамдық орын, көше. Немесе өзіңіздің үйіңіз. Сол сияқты жаңағы ұялы телефоныңызды ашып суретке, видеоға немесе түсіре қойын десеңіз, мен түсірме деп қарсылық көрсетеді ғой. Осындай кезде не істейміз? Түсіруге біздің құқығымыз бар ма? Әлде ол адамның рұқсатымен ғана түсіре аламыз ба?
әрбір адамның құқығы еркін. Көшеде мысалы, иә? Иә. Әрбір адамның құқығы еркін. Егер ол белгілі бір артынан қудалау жағдайында, жаңағы заң жүзінде заңды ұйымдардың или белгілі лауазымды адамның артынан түсу мақсатында немесе бір сотқа іс-шара пайдалану ретінде түсірілмеген жағдайда жалпы әрбір адам өзі мысалы музей жаңағы көрмелерде түсіруге болмайды деген ғана жерлерде түсіруге болмайды, а қалған жерде адамның құқығы шектелмеген. Оны бейнетаспаға түсіріп, мәлім, иә. Ал егер енді ол бір белгілі бір іс-қимылды нақтылайтын артынан түсушілік дәлел ретінде түсірілетін болса, ол әрине жаңағы рұқсатыменен түсіріледі. Түсіру керек болады, иә? А енді мына түсіретін алдында мен сізді түсіріп аламын, қазір деп ескерту жасау керек екен, иә? Жақсы, түсінікті. Келесі сұрақ, енді көпшілік жастар жаңағы пәтер жалдап тұрады ғой. Пәтер жалдап тұрады, бірақ көбісі келісім шартқа отырмайды. Соның есесіне кейде қыс жақындаған кезде, жылуды қосатын кезде жаңа пәтердің ақысын көтеріп жібереді. Біз бұлай келіспеу бедік қой, бастапқыда бұлай келіскенбіз, сіз неге көтересіз десе, мен өзім білем, көтер аламын дейді. Енді осы кезде не істеуіміз керек? Ол жаз кезінде мысалы өзінің қаражатын есептеп сол жаққа барды, қыстың кезінде көтерген кезде басқа жер табасау да қиын, көшіп кету де қолайсыз. Енді осы кезекте мен жоқ осыны төлеймін, сіз осылай келіскенбіз деу үшін қандай талаптар, қандай шарттар орындалу керек? Бұл жерде, яғни бір жылдан уақыттан аса, немесе жарты жылдық уақытта келісім шарт жасалады, яғни келісім шарт жасалуы керек. Алдын ала біліп алайықшы, сол пәтерін жалға беріп отырған үйдің иесі міндетті түрде келісім шарт жасауы керек пе? Мәнерсе керек. Біріншіден қазіргі таңда бізде көп адамдар жеке, яғни кәсіппен айналысушылар жеке кәсіпкер деген құжат алу керек. Және соған байланысты қандай қызмет түрін көрсететіндігіне байланысты салық төлеп отыру керек. Көп адамдар осы салықтан қашу барысында жеке бағана тіркелмейді де, одан кейін осы не туындайды, яғни келісім шартқа отырмайды. Өткен келісім шартқа отыратын болса, ол жерде белгіленген сумма болады, сол сумадан ол салық төлеу керек, тура келеді. Сәйкесінше көбінесе отырмауға тырысады. Бірақ бұның жаман жақтары көбіне яғни жалдап тұратын адамдарға тиіп жатады, немесе екінші бір жағдайы да бар. Бірақ сол үшін де отыру керек деп есептейміз. Ол жерде мысалға көрсетіледі, қанша ай каникул болу керек, яғни қанша айға дейін алынбайды, немесе ол жерге сіз белгілі бір түрде жөндеу жұмыстарын жүргізуіңіз мүмкін, сол үйге көшіп бармас бұрын. Сіз ол жөндеу жұмыстарына кеткен ақшаны да сол договорға, яғни келісім шартқа кіргізіп, ұстап қалуыңызға, бірнеше ай төлемей тұруға, яғни мен бұны жөндедім, 2-3 ай төлемеймін, немесе сіздің тағы бірдеңеңіз бұзылып қалуы мүмкін, күйіп кетуі мүмкін, свет немесе тағы басқа өшіп қалуы мүмкін. Дәл осы жағдайлардың барлығы ескерілу үшін де осы жасалу керек. Сәйкесінше осылай болу керек деп есептейміз. Ал егер жасалмаған жағдайда шыны керек олардың құқықтарын қорғау өте қиынға соғады, өйткені екі тараптың да құқықтары мен міндеттері қарастырылмаған, кім қандай қызмет қамтамасыз ету керек, иә, келісім шарт жоқ, сәйкесінше сіздің талап арызыңызды қанағаттандыра алмайды, өйткені ешқандай дәлелдеме дерек сіз қанша шырылдағаныңызбен де неге олай істейсіз дегенмен де бәрі өзіңізді ақтап ала алмайсыз деген сөз, өзіңізді ақтап ала алмайсыз. Бірақ мына нәрсеге не қылуға болады, бірақ алдын ала келісім шарт бір А4 форматында қағазға мен осындайға алдым, жаңағы осындай сумадағы қаражат ай сайын төлеп отырамын деген сияқты бір келісе отырып келісімшерт жасауға бола ма қағаз? Болады. Ол күші жарамды ма? 15-ші жылдан бері негізі жалға алу шартын жасау екі жақтың келісімі бойынша еркін берілген, жаңағы екі жақтың келісу ауызша келісу болады, және қосымша жаңағы екі арада жазбаша ешқандай нотариустың нотариалдық бекітілусіз өзара шарт жасалынады. Ол өзінің әрқайсының несі бойынша, келісімі бойынша. Мен осынша ай тұрамын, осынша ақшада тұрамын, бәлен адресте, міне бәленнен алып отырмын деп. Енді көп жағдайда үйді жалдап алушылар жаңағы өзінің құқықтарын білмей жатады. Бөтен біреудің үйін жалдап қойып жатады. Үйдің иесі ол үйдің иесі болмай шығады. Сондықтан да бұл жағдайда өте көп үй иесінің нақты қолында соны өткізуге құқығы бар ма,
сол үйдің иесі ма, жоқ, жаңағы сенім хатпен жүр ма, орта жолда өзі пайда табушы ма, иә, өзі біреуден алып басқа біреу өткізіп жатыр ма деген жағдайда. Ал енді мемлекет алдында, заң алдында жауап беру кезінде бұл жерде заң бұзушылық өте көп әрине, жалға қазіргі жағдайда. Өйткені жаңағы кім айтқандай, салық төлеуден үй иесі қашатын болса, ал егер қыс кезінде сен өзіңіз айтқан сұрақтарға ақшасы өзгеріп кеткен жағдайларда, онда жалға алушы өз құқығын ол да дәлелдей алмайды. Сондықтан да бастапқы кезде тым құрған кезде ауызша ғана емес, бір қағазға жазбашада, қағаз жазбаша болса, мен өткіздім, мен алдым осынша ақшаға, осынша уақытта, осындай жағдайда деп, ішінде қандай мүліктер бар, оның бағалығы қанша, тізімдеп, соған екі жақ өз ара келісім шартпен отырса, оның өзі кәдімгідей рөл ойнайды. Ол жеткілікті, жалға алу. Ал жалға берушінің мемлекет алдында, салық төлеу алдында жауап беруі, ол өзінің бөлік жеке мәселе. Жақсы, түсінікті. Енді ақшасын кешіктірсе, төлемей бір-екі ай жүріп қалса, жарығын немесе газын сөндіріп кетеді, осы жағдайда не істей аламыз? Міндеттерді төлеу керек пе? Міндеттерді қиып кету деген заң ол бар ма? Қаншалықты күшінде? Енді ол егер мына су көбінесе мына жылу энергия қуатының жаңағы тепловой сеттейміз, және мына су, қазір Алматы су деп аталынады, олардың құқығы бар. Егер тіпті суға төлеп жатып, судың құбырына төлемейтін болсаң, келіп суыңды уақытша қиып, төлеген уақытқа дейін қиып кетуге олардың құқығы бар. Өйткені олардың өздерінің бекітілген жаңағы монополиялық заң жүйелері бар. Яғни ол кісілер заң шеңберінен шығып кетпегенін білдіреді ол, иә? Заң шеңберінен шықпайды. Жаңағы электр энергиясын қиып кетуге, басқа жаңағы уақытша қиюға мүмкіндік, басқа тұрғындарға әсер етпейтін, жеке өзіңе қиюға болатын нәрселерді егер уақытысымен төлемей жүрсең қиюға. Бірақ та алдын ала олар бірнеше рет жаңағы жазбаша ескерту жасау керек. Ескерту жасамай бірден қия алмайды. Міндетті түрде ескерту жасалады. Ескерту жасалынады. Оны ай сайын төленбегенге өзі жаңағы төлеу қағазында үстіне үстеме ақы келіп жатады. Егер сотқа жүгінбеген жағдайда олар бір-екі рет ескертіп, әсіресе бұл енді мына Алматы суға байланысты, олар сотқа жеткізбей келіп қияды. Ескерту жасайды да қияды. Ал енді басқа жүйелерде сотқа дейін жетуі мүмкін. Жақсы, түсінікті. Енді әрбір қазақ баспаналы болсын деп тілейміз ғой. Баспаналы болып жатқандарға қуанамыз. Осы кезекте біздің мемлекетіміздің бағдарламалары бар. Жас отбасыларға, жаңағы мүмкіндігі шектеулі адамдарға деген сияқты тұрғын үймен қамтамасыз ету бағдарламалары бар. Енді осы тұрғын үйге біз қалай кезекке тұрамыз? Қандай жолдары бар? Кезегіміздің жүріп жатқанын қалай білуге мүмкіндігіміз бар? Осыған бір қысқа нұсқа айтып өтсеңіздер. Біріншіден, қазіргі таңда технологияның дамыған заманында сізде электронды цифровой қолтаңбаңыз, сандық қолтаңбаңыз болатын болса, онлайн түрде тұруға да болады. Бұл бірінші мәселе. Екіншіден, сіз тұру барысында қандай құжаттарды немесе қандай талаптарға сай болуыңыз керек? Біріншіден, сіздің атыңызда үй болмаған болу керек, немесе үй қазіргі таңда болмауы керек. Екіншіден, сіз сол жұмыс орныңыздан тағы басқадан жұмыс істеп жатқандығыңыз туралы анықтама. Одан бөлек, қазіргі таңда жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша, мысалға 30%-на 40%-на дейін құйған адамдарға кезектері жоғары, тезірек жылжитындығында. Осыған байланысты нәрсені айтуға. Одан кейін келесі, қазіргі таңда жылжымайтын нарықта көбіне кезектер, артықшылықтар соғысқа қатысқандар, Ұлы Отан соғысы, Ауған соғысына қатысқандарға, ардагерлерге, одан бөлек көп балалы аналарға тағы басқа артықшылықтар беріледі. Яғни бұл кезек жалпылықтан артықшылыққа, яғни ие болатындығында ол кезектер. Ал кезегіңіздің жылжыған бағанағы арнайы сол банкке немесе тағы басқа әділет департамент тағы басқа барып білсеңіз болады, бірақ сіз үйде отырып та көрсеңіз болады бағанағыдай электронды үкімет порталынан. Жақсы, түсінікті. Қазақта бір тамаша сөз бар: қарыз
күліп барады, жылап қайтады дейді. Бір жағдай туындаған екен. Қарыз берген сенімді адам болғаннан кейін, жаңағы бұрыннан танитын, қайтарады-ау, қайтарамын деген сенім алғаннан кейін, бірақ уақыт өте қарызын сұрағаннан кейін, қарызыңды бермеймін, ау, не істей боласың деген ғой. Не істей алады енді? Енді бұл жолы әрине келісім шарт жоқ, қағазға жазбаған ауызша. Себебі сенді ғой. Сенімін ақтамай отыр енді. Ақшаны қалай қайтарамыз? Енді бұл жағдай өте күрделі. Бұл күрделі. Дәл қазір сол көрерменіміз бізді тыңдап отыр, осы сұрақты қойған көрерменіміз. Ол күрделі, өйткені егер қарыз берген туралы, алған туралы қағаз болғанның өзінде оны сот арқылы шешудің өзі күрделі болғанда, ал енді ешқандай қолхаты жоқ адамға, ол енді тек қана жаңағы адамгершілік жағдайынан алуы мүмкін. Екінші жағдайда енді оны куәгері болса, куәгері болса, анықтайтын тура сол күні бір банктен алып берген несиесінің күні менен егер дәлелденіп жатса, енді бірақ та келісімшарт жоқ, ешқандай қолхат жоқ кезде оны менің ақшамды ол кезде қайтадан шарт жасасып мәмілеге келіп жаңағы мерзімін ұзартып қайтадан сол адамменен жаңағы дос болу жылы сөйлеп қайтадан сол енді енді жаңадан шарт жасасу керек. Жарайды, енді сен осы уақытқа дейін бере алмадың, тағы да күтейін. Бірақ та енді осы бір екі айдан кейін берші деген сияқты ма? Енді мүмкін ол мерзімі одан да ұзауы мүмкін. Әйтеуір қолынан сол адамның қолхаты алуға. Жақсы, қайтарам деген сөзін алып алу керек. Алу керек, иә. Онсыз болмайды, иә? Болмайды. Жақсы. Не болса жаңағы мына неге түсіріп алу керек? Бейнежазбаға түсіріп алса, ең болмаса сөйлескен сөзін. Енді ол диктофон деген нәрселерді сотқа дәлел ретінде қолданбайды. Және үш куәгерсіз жазылған қолхат тек қана өзім жаздым деген егер мойындаса ғана, егер мен жазбадым бұл қолхатты или қорқытып жазып алды деген куәгерсіз болса, ол да күшін заңды күшіне ене алмайды. Не болса да мысалы өздеріңіз келгеннен кейін заңгерлерден сұрағаннан кейін бір ой қалыптасады ғой өзіңде. Менде мынандай ой келіп отыр да сіздің сөзіңізден. Біреуге сенеміз ғой, енді адам пенде болғаннан кейін сөзінен тайқып та кететін жағдайлар бар. Жаңағы оқиға, болған оқиға кәдімгі қарызын қайтара алмай жүр. Осы сұрақты қойыңызшы деп өтініш жасағаннан кейін қойып отырмыз ғой. Расында жағдай қиын. Ол үлкен сома болатын болса тіптен қиын. Егер ол осы кезекте бір оқыған месіме түсіп отыр, шариғатта мынандай екен. Енді Аллаһ тағала өзінің жаратқан құлдарын жақсы біледі ғой. Бұлай айтқан екен, біреуге қарыз берсеңдер, міндетті түрде жазбаша жазыңдар. Және екі куәгердің көрдім деген қолын қойғызыңдар. Және қанша ақша алған, және қай уақытта беретін мерзіміне дейін жазыңдар деген екен. Қарап отыратын болса, кәдімгі заңның өзін Аллаһ тағала өз көрсетіп қойған екен. Өзі көрсеткен римдік жаңағы правада да көрсетілген ол ата заманнан келе жатқан заң. Жаңа өзіңіз осы ненің басында айттыңыз, адам әрбір өзінің құқығын білу керек деген бірінші жаңа бап бар. Иә. Yeah. Енді сол бап бұзылып тұр ғой. Иә. Yeah. Екі адамның арасындағы арақатынасы. Сондықтан да бұл жерде біріншіден заң бұзылғаннан кейін оны заңға жүгіну өте қиын. Жақсы. Енді қазіргі таңда жаңа ауылдар қаламыз кеңейіп жатыр ғой күн санап. Мысалы қазіргі таңда Алматы қаласында 2 миллионға жуық адам тұрады екен. Одан да арта береді енді ол. Жыл сайын біздің 15 миллион едік, қазір 18 миллион болдық деп қуанып отырмыз ғой. Бұл біздің халқымыздың санының артқандығын білдірді. Ал халқымыз саны артса, ол отбасы көбейді, балашаға өсті, тұрғын үйлер салынып жатыр деген сөз. Енді шаруа қожалығындағы жерлерді сататын адамдар да бар, кездесіп жатады. Және сол шаруа қожалығындағы жерлерге үй салуға біздің құқығымыз бар ма? Үй сала аламыз ба жалпы? Салып тастаған адамдар бар, және ол құжаттарын рәсімдей ала ма? Біріншіден нәрсе ескеру керек. Біз ол шаруа қожалығының жерін... Жақсы, мен сөзіңізді бөліме тура келіп тұр. Бұл сұрақ күрделі, кішкене ауқымды жауап беру керек деп ойлаймын. Сөзіңізді орта жолда үзбес бұрын бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, сұрағын тыңдап алсақ. Ассалаумағалейкум, біз сізді тыңдап отырмыз. Қай өңірден, қандай сұрақпен хабарласып отырсыз?
Ал менің қоятын сұрағым, менің қызым 1,5 жаста. Онемка, біз несі бар, эпилепсия диагнозы бар. Маған тегін дәрі берілу керек еді, депокин сироп. Мен жазда бір-екі рет алдым, өтеген батыр поликлиникадан. Онан бері келген жоқ, әлі жоқ деп, онан кейін жылдың аяғы деді, енді жылдың басы деді, содан бері мен ала алмай жүрмін, өзім сатып аламын, сол бойынша не істесем болады. Жақсы, сұрағыңызға Аллах тағала балаңызға шипа берсін, жазылып кетсін. Енді бір дүние біздің мемлекетіміздің жасап жатқан бір көмектерінің бірі, мысалы сахарный диабет дейді ғой, жаңағы сол ауруға шалдыққан адамдарға тегін инсулин таратады, және жаңағы эпилепсияға берілетін тегін дәрілер береді екен. Ешбір елде тегін мұндай көмек көрсетілмейді екен, бір екі-ақ елде бар екен, соның бірі Қазақстан екен. Кейде осындай бір жағдайлар туындап жатыр, міне өзіңіз де естіп отырсыз. Енді ол кісі не істей алады, тегін дәріні ала алмай отыр. Енді өз қаражатың ала салғанға не жетсін, бірақ жетпейді ғой. Жетпегеннен кейін сол дәріге мұқтаждық туындайды. Енді өткен жылда, 2017 жылда денсаулық сақтау министрлігінде де бұл мәселе көп көтерілді. Көп жерлерде тегін берілетін дәрілер уақытысымен жетпей, бөлінген қаражат нарықтың өсуіне байланысты болмай қалып жатты кейбір аймақтарда. Енді барлығы емес, енді сол бұл кісінің... Енді бұл мен талап ете алам ба, неғып бермейсіңдер тегін дәріні деген сияқты сұрақ қой, енді ол кісі талап ете ала ма, ете алмай ма? Талап ет алады, бірақ та енді өткен уақытқа талап ет алмайды ғой, өткен уақытта өтіп кетті. Енді қазір міне жыл жаңадан басталды, қазір ол жалғыз бұл кісінің мәселесі емес, ол бүкіл жаңағы бүкіл аймақтардың мәселесі. Жаңалықтардан да тыңдап жатсыздар, тегін дәрі бөлу қамтамасыз ету сұрағы қазір осы бір-екі айда шешілу керек министрліктің жаңағы тапсырмасы бойынша аймақтарға толық жеткізілу керек. Енді бұл кісінің енді бұл кісіге шыдамдылық танытсын деп тілеймін. Енді мүмкін біз бармыз, бізге әлі ала алмай жүрміз деп мүмкін ескертіп отыру керек шығар, еске салып отыру керек шығар. Бар болып бермей қалған жағдайлар болмайды деп ойлаймын, өйткені оны әрбір емхана өзінің белгіленген шеңберінде. Әрбір емханада кімге беру керек, кімге бермеу керек тізім болады ғой, иә? Тізім бар, ол тіркеуде тұрған азаматтарға, сондай берілетін азаматтарға мүмкіндігінше оларда қазір бәрі порталда. Сол жерден өздері келіп түскен дәрілерді бере алады. Ал келмеген дәрілерді әрине бере алмайды. Ол енді жалғыз сол емхананың кінәсі емес, сол кәс отырған дәрігердің кінәсі емес, енді ол жалпы мемлекеттік деңгейдегі шешіліп жатқанда. Жақсы, алып қосарыңыз болса. Мынандай жағдайларда тіркелген, заңды түрде оларға бердік деген олардың қолтаңбасын тағы басқаларын алып, бірақ оларға бермеген заңды бұзушылықтар тіркелген, бірақ дәл осы жағдай болып жатыр ма, болмай жатыр ма, ол жағын бізге белгісіз. Сол үшін де бұл кісіге айтарым, мен прокуратура органдарына тексеруге, яғни арыз жазатын болса, прокуратура органдары оның ішінде заңсыз беріп жатыр ма, жоқ әлде заң қандай негіздер бойынша бермей жатқанын анықтап бере алатындығында. Не үшін себебін айтады? Егер өткені тексеріс жүргізу барысында анықталуы мүмкін, ол кісіге біз бердік деп мына жақта отчет бойынша басқаша жазып, мына жаққа келген кезде сіздерге бере алмаймыз деп. Яғни бұл жерде әртүрлі жағдайлар орын алуы мүмкін, сол үшін тым құрғанда осы нұсқаны тексеріп көруге болады. Яғни бір арыз жазып тексеріп, өткені сіз арыз жазып, өзі сенімді болу үшін, иә? Өткені шынында да может шынымен дәрігерлерге бермей жатқан шығар, бірақ дәрігерлер де бар болып тұр, олар басқа жаққа сатып жатыр ма, жоқ әлде шынымен беретінде жетпей жатыр ма, осының себебін анықтап өз көңілі тоқ болу үшін де осы тексеруді ұйымдастыруға болады. Енді біз расында күмәнді ой салмаймыз, бірақ өзінің сенімділігі, өзінің ойындағы жаңағы келген ойларды жоққа шығару үшін, өзін өзін сендіру үшін мүмкін осындай қадамға бару керек. Сіздің сөзіңізден жаңағы ол сондай болып жатыр деген ол сөз емес. Ондай емес. Ондай емес. Соны тексеру артық етпейді. Егер мына кісіге келгенде айтсақ, егер өзінің құқығын ары қарай дәлелдеп, әр адамның барлық құқығы бар. Шағымдануға, арыз жазуға,
жаңағы сұрап білуге, сұрақ жасатуға, жауап алуға қысқа нұсқа айтыңызшы, енді сол арыз шағымдар қанша күннің ішінде қаралуы керек? Арыз шағымдар мемлекеттік орындарда 15 күннің ішінде қаралып, жауап беріледі. Жақсы, түсінікті. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, сұрағын тыңдасақ. Менің сұрағым 2013-те Зауытбаева Гүлнар Тұрарсәлімқызы, Алмагүл Абдуллина Тастемірқызы екеуі бірігіп пәтер жасап беремін деп әкімшіліктен. Не алған, ақша алған нотариус арқылы, бірақ қарызға деп. Мен оны соттан жеңдім, бірақ сол ақшамды қайтара алмай жүрмін. Соттағы айтты не деп, бұл жерге берсең өшіре тұтасасың, сөз ешпалинсізді. Ал частниға берсең кез аласың деп. Содан мен частниға бергім, оларыңыз ойбай Зауытбаева деген керемет адам, оның несін ете алмайын деп, содан ештеңе өндіріп, ештеңе ала алмадым мен. Енді қазіргі документім не болады, қалай болады, мен қайтан сотқа беруім керек. Жақсы, түсінікті, Алла разы болсын сұрағыңызға. Енді соттасқан екен, жалпы жеке тұлғаларға да, жеке кәсіпкерлерге де жүгінген екен. Өздеріңіз білдіңіздер, енді қандай кеңес айтасыздар? Екеуіңіз бірге бір тұшымды айтсаңыздар. Сот орындаушыларының қазір көбінесе енді мемлекеттік сот орындаушылар азайды десек болады. Бәрін жекеге берілген. Енді жеке сот орындаушыларының өзінің белгіленген уақыт, 6 ай уақыт беріледі. Жаңа өндіру. Егер олар жаңағы 6 айдың ішінде өндіре алмаса? 6 айдың ішінде өндіре алмаса, онда қайтадан жауап қайтарады. Оған белгілі себептер болу керек. Егер өндіруші адам белгілі жерде жұмыс істемейтін болса, оның тәркілейтін мүлкі болмаса, ешқандай еш жерден табыс көзі табылмаған жағдайда, ондай кезде 6 айдың ішінде егер өндіре алмаса, олар өзінің жаңағы іс шараларын тоқтатып, қайтадан сотқа жүгініп. Жаңа ағамыз айтып қалды, ол кісі ойбай беделді адам, біз оларға тиісе алмаймыз деген сияқты айтып қалады екен. Яғни қайтара алатындай мүмкіндігі бар деген сөз бұдан ұғамыз. Енді біріншіден бұл жерде қарапайым түсінік заң алдында бәрі тең деген. Бұл кісінің айтқанынан түсінгені бойынша ол кісі акиматта істейді, немесе тағы басқа жерде істейді деген нәрсе, бұл нәрсе кедергі болмау керек. Бір сот орындаушыға барып, егер ол орындамай жатса, екіншісіне беруге, үшіншісіне, яғни оның нотариал түрде оның көшірмесін жасап, екі үш сот орындаушыға беріп тастауға болады, яғни олар қабылдауға міндетті. Ол акиматта істейді, ол парламентте, ол тағы басқа жерде істейді деп ол арқылы бұл себеп емес, яғни сізге кері қайтаруға, орындаудан бас тартуға. Барлық қол хаттары бар, жаңағы нотариалды сот шешімі қолында. Сот шешімі бар екен. Сот шешімі қолында болса, орындалу керек. Сот орындаушының орындамау себебі жаңағы тек қана табыс көзі, егер еш жерде тіркелмеген болса, ешқандай жаңағы зейнетақы бөлінбей жатса, ол зейнетақының бөлінбеуі адамның еш жерде тұрғылықты жұмыс істемейтінін білдіреді. Сондай жағдайда ғана жылжымайтын, жылжитын мүліктері, тәркілейтін мүлкі жоқ болған жағдайда ғана олар орындай алмайды. Жақсы. Жақсы, енді жаңа айтты, менің құжаттарым бар ғой, соттың шешімі бар, жаңа нотариалды құжаттарым бар деді. Солар күшін жойып кетпей ме, құжаттарым жаңағы өзінің құзырын сақтай ала ма деген сияқты сұрақ қойып қалды ғой. Күшін жоймайды. Күшін құжаты ешқашан жоймайды, иә? Қашан ол сот шешім шығып өзіне жаңағы берілетін? Ол орындалу уақытына дейін. Орындалу уақытына дейін. Егерде бағанағыдай жағдай орын алып, сот орындаушылары орындай алмаймын, немесе мемлекеттік болсын, жеке болсын сот орындаушы осындай жағдайды орындамаймын, немесе бағанағыдай себептерді көрсететін болса, осындай ол нақты себебі жоқ болатын болса, немесе ол жақсы жерде жұмыс істейді тағы басқа. Мұндай жағдайда прокуратура органдарына қайтадан шағымдануға болады. Яғни екі жерге шағым түсіріп, прокуратура органдарына біреуін, екіншіден бағанағы орындай алмай жатқан жеке сот орындаушысына арыз жазып басшылығына тағы басқа, и
сол арыздың көшірмесі прокуратураға беріп жатырмын деген жазбаны ананың астына көрсететін болса, ол органның қимылдауына себеп болады. Өйткені екі немесе үш арыз жазу арқылы мен осы арыздың көшірмесі мына органда, екінші көшірмесі мына органда деп көрсететін болса, ол орындаушы органдарға өзін қимылдауға әсер етеді. Жақсы, бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен. Ассаламу алейкум, сізді тыңдап отырмыз. Қандай сұрағыңыз бар? Бірден қоя берсеңіз болады. Мен Шымкенттен едім. Шаруашылық жерге андай үй сап тастағанбыз да. Шаруашылық жерге үй сап тастағанбыз. Соны енді документін қалай істеу керек? Жақсы, рахмет, түсінікті. Дәл осы сұрақты сізге қойған кезде біздің көрерменіміз хабарласып телефонға кезек берген едік. Енді көкейдегі сұрақ екеніне бір дәлел, көрерменіміз дәл осы сұраққа жауапты алғысы келеді. Біріншіден, Қазақстан Республикасының жылжымайтын мүлікке құқықтар тіркеу туралы заңнамасына сәйкес, кез келген жердің, яғни кадастрлық бөлімде куәлік алуыңыз керек және куәлікте көрсетіледі. Ол қандай жер арналған, шаруашылыққа ма, жоқ әлде үй салу, тағы басқа түрлі мақсаты көрсетіледі. Осыған байланысты, үй салынып қойған жағдайда біріншіден оның мақсатын өзгертуіңіз керек. Ол үшін кадастр ұйымына барасыз, бағанағы өзіңіздің қолыңыздағы куәлікке байланысты өзгертуді енгізесіз. Яғни ол жерде көрсетіледі жер бірнеше топқа, мысалға 10 гектар болатын болса, ол 5 гектардан 2-ге бөліне ма, немесе оның бір бөлігі мынаған, бір бөлігі мынаған, оның мақсаттарын өзгертуге болады. Бұл бірінші мәселе. Екінші, үй сап болған жағдайда екі жолы бар. Біріншіден оны заңдастыруға болады, екіншіден заңдастыра алмаған жағдайда салып болған үйдің ақшасын мемлекеттен қайтарып алуға болады. Яғни мемлекет сол жерді алып қоятын болса, егер құжатын жасай алмайтын болса, салып қойған үйінің құнын есептеп, толыққанды шығара алмаса да, сол үйінің құнын бағалайды да, соған байланысты өзіне сол соманы береді. Яғни сол жерде ол адамға тиесілі болса. Үй салу оңай емес, оны баршаңыз білесіздер. Енді салған үйін бұзу деген өте бір қиын жағдай ғой. Немесе оның жарты ақшасын алып алдым дегеннің өзі келесі үйді салып алуға деген бір кедергілерге алып келеді. Енді салып қойған үйге бір жолын көрсете аламыз ба? Құжат жасаудың, құжаттандырудың. Бағанағы азаматтық құқықтың 118-ші бабына сәйкес, жылжымайтын мүлік ретінде соғылып жатқан үйлер әлі мүлік, яғни жылжымайтын мүлік ретінде танылмайды. Яғни үй толыққанды соғылып біткен кезде ғана біз оны тіркей аламыз. Сәйкесінше сіз енді соғып қойдыңыз, бірақ ол әлі жылжымайтын мүлік ретінде тіркелген жоқ. Сізде тек қана жер ғана тұр. Яғни сіз біріншіден әлі үйді соқтым деп көрсетпей жатып, жердің мақсатын өзгертіп алуға толыққанды мүмкіндігіңіз бар. Үйдің құжатын рәсімдемей тұрып, жердің мақсатын ауыстырасыз. Үйіңіз тұрғанымен, бірақ құжатсыз ол есептелінбейді ғой. Құжатсыз бәрібір есептелінбейді. Ол жердегі материалдар ретінде ғана есептелінуі мүмкін. Ол жылжымайтын мүлік ретінде тіркеуге жатпайды. Сіз бәрібір тіркемейтін едіңіз. Сәйкесінше, жердің мақсаты өзгергеннен кейін бұны екінші жолы жердің мақсаты өзгерді деді, планировкасы бары жасалды. Енді бағанағы кадастр бөлімінен планиров адамдар жасай шақырасыздар, сол жерде олар сызып көрсетеді сіздерге. Жердің мақсатын қалай бағытта өзгертеміз? Жердің жеке бағытқа өзгертуге болады, ал бағанағы шаруашылық жүргізу бағытындағы жерлер, олар қазіргі таңда жеке бағытқа өзгертіліп жатыр, ешқандай қиындық тудырмайды. Жеке шаруашылыққа арналған жерлерде жеке өзіңізге рәсімдеп алуға мүмкіндік болады, қиындық жоқ. Былай жағдай, жеке шаруашылық жүргізу жерінде, мысалы, айтақ, елді мекеннен алыстау жерде, ол шаруашылық жүргізу тек қана жаңағы шөп егіп, егін егіп, жырту жаңағы шаруашылық жүргізу ғана. Негізі ол шаруашылық жүргізгенде ол жерде қандай көлемде болса да бір үй салуға әр адам шаруашылық иесінің құқығы болған бар. Сол шаруашылықты жүргізу сол жерде енді баспана керек қой. Ал енді оны заңдастыру кезінде оны үлкен шаруашылық жүргізу жерлері, учаскелері жаңағы не дейміз, целевойна жердің мақсаты бөлінеді деп беріледі. Егер сол жағдайда өзінің жаңағы тұрғын үйін бір көлемін бөліп, жаңағы кім айтты, мақсатын өзгертсе, мақсатын енді ол жерде тұрғылықты жер ретінде өзгертпейді, личное подсобное хозяйство дейді, жеке өзінің шаруашылығын жүргізу мақсатын өзгертсе. Жақсы, жалпы бірнеше тәсілдері бар екен, түсінікті. Біздің көрерменіміз өзі қай бағытты іс-әрекет жасау керек екенін түсініп қалды деген ойдамыз. Жалпы уайымдамаса да болатын сияқты, әрекет ететін болсақ, бәрі заңда көрсетілген екен ғой, жолдар бар. Енді қараңызшы, қазіргі таңда заңдар жиі өзгереді, әсіресе жол патрульдік қызметкерлеріне байланысты. Бізді бір уақыттарда болды, жол патрульдік полициясы тоқтатқан кезде көліктен түсуге міндетті
түспеуіңіз керек деген еді, кейін түссеңіз болады деген еді. Жалпы қазіргі соңғы өзгерістер қалай? Біз жол патрульдік полиция қызметкері тоқтатқан кезде біздің әрекетіміз қандай болу керек? Қандай талаптарды орындаймыз? Көліктен түсіміз керек пе, түспеуіміз керек пе? Қандай не үшін тоқтатқанын анықтауымыз керек пе? Қандай дүниелер бар, соны бір айтып өтсеңіз. Жауап берейін. Жол көліктен патрульдері жаңағы инспекторлар тоқтатқан кезде біріншіден оның міндеті сізге келіп өзінің аты жөнін айтып, лауазымын айтып, не үшін тоқтатқанын, себебін айту керек. Ал көліктен түсу тек қана сол тоқтатқан патрульдің рұқсатыменен түсіп, жаңағы дәлел ретінде түсіп, не үшін тоқтатқан себебіне байланысты рұқсат бойынша түсіп анықтауға болады. Түспесе де бола ма? Түспесе де болады. Тек қана рұқсатымен түсуге болады деген заңнамада көрсетілген. Жаңағы бейне жазбаға түсіріп алу мәселесі қалай қарастырылды? Бейнеге жазбаға түсіруге құқығы бар. Жаңағы жетонын сұрауға құқығы бар патрульдің, және куәлігін май қызметкер ма емес па сұрауға. Қызметте ма, қызметте ме емес па анықтауға? Анықтауға құқығы бар. Жақсы, түсінікті. Бұл да бір шешілген мәселе сияқты, бұл сұраққа да жауапталған сияқтымыз. Енді бізге берілген уақытта өз мәресіне жетіп қалды. Енді соңғы сұрақ, өздеріңізге қандай жеке кеңестеріңіз бар, біздің көрермендерімізге айтар? Өзіңізден бастасақ, сосын Нұрекен қоштасын. Жеке кеңес болғанда, әрбір азамат басында айтып кеттік, өзінің құқығын біле жүргені жөн. Үйде, жанұяда, әке, ата-ана, балаларына да, балалардың да құқықтарын түсіндіріп білмегендерін. Құқығым деп шектен шығып кетуге де болмайды шығар. Құқығым деп шектен шығуға да өз міндетін ұмытпау керек. Енді ата-ананың міндеті баланы үйрету болса, оның құқықтарын да үйретуге дағдыландырсақ. Ол тәрбие дейді. Ол құқықтың бір несі тәрбие. Егер адам заңды, біз мемлекетіміз конституцияменен белгіленіп, заңменен жүргендіктен сол заңымызды, құқығымызды білген дұрыс. Біле жүріп құрметтеуге біле жүріп сыйлап, иә. Және мектеп қабырғасында да соны ұстаздарымыз, шәкірттер арасында бір-екі ауыз жаңағы ең болмаса бірінші бап әрбір адамның оқуға, еңбек етуге, демалуға құқығы бар деген баптардан бастап сол адамды сыйлауға адамгершілік. Алла разы болсын. Қысқа нұсқа өзіңіздің ойыңыз. Біріншіден мен жалпы қоғамдық мәселелерге тоқталайын. Құқықтық сауаттылықты арттырудан бұрын кішігірім мына нәрсе, бағана әпкеміз айтып кетті ғой. Қазір бәрінің қолында телефон, интернет, тағы нәрселер бар. Көптеген құқық қорғау қызметкерлері, тағы басқалар келіп, адамдарға белгілі бір бапты айтатын болса, адамдар қорға бастайды, заңды білмейді ғой. Осындай бап бойынша сіз осындай бізбен бірге жүруіңіз керек, немесе бейтіңіз керек. Шымкентте ғана мысалға бір адамның қалтасына не қылып ұстамақшы болды, бірақ ол КМБ қызметкері болып шықты. Сәйкесінше осындай адамдар болмағанда қанша адам зардап шегіп жатыр, қанша андай баптарды, мынандай баптарды айтады да олар қорқынышты болады. Осыны шынымен осындай ма деген сияқты, қарапайым түрде осындай нәрселерді болдырмау үшін қолыңызда ұялы телефоныңыз болса, сол қазір көреміз. Иә, қазір көреміз. Сұрай, қандай статья, қандай кодекс, қандай заңнама, нақтысын айт. Сұрабаңыз, мен өзімнен басынан өткен оқиға, ол дәл өзім басынан. Біздің уақытымыз шектеулі, сондықтан да сұрайды да, дәл сол бап бойынша. И сұрасаң, басқа нәрсе шығып тұрады, оның айтып жатқаны емес. Сәйкесінше қатты қорқа берудің қажеттілігі жоқ. Егер де шынында да өзіңіздің дұрыс екеніңізді білетін болсаңыз, кез келген жерде қорқпаңыз деген келеді. Яғни ақша сұраған адамға ақша бере берудің орнына шынында да тексеріңіз, тағы басқаларды көріңіз, яғни мәліметтің растығын анықтаңыз ғой. Ең бастысы қорқпаңыз деген келеді. Жақсы, керемет кеңестеріңіз үшін студиямызға келіп, өздеріңіздің білгендеріңізді көрермендерімізге жеткізгендеріңіз үшін сіздерге көптен көп алғыс білдіреміз. Және құқығымыз қорғалған, өзімізді өзімізді сенімді ұстайтын адамдардан болайық деп сенеміз. Қадірменді телекөрермендер, бүгін бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Сара салтымызды, дара қалпымызды, дана халқымызды ардақтай білейік. Аман сау болыңыздар.